Маңғыстау облысында пневмониямен ауыратын науқастар үшін 2 провизорлық стационар ашылды. Сол арқылы қосымша 80 төсек орын дайындалды. Қазір онда дене қызуы көтеріліп, ауыр халде түскендердің алды жақсара бастады. Бұл жергілікті дәрігерлік амбулатория базасында ашылған 40 орындық провизорлық стационар Мұнайлы ауданының тұрғындарына арналған. Қазір мұнда 30 адам емделіп жатыр. Барлығының жағдайы тұрақты. Оларға 4 дәрігер мен 6 медбике ем-дом жасайды. Оборудование жеткілікті, кислородтық баллондар бар. Іште бесеу тұр. Солар бойынша барлығына бірдей кислород қажет жоқ. Дем қысқан кезде, дем жетіспей қалған кезде қойылады кислород. Қарақия ауданында да провизорлық мекеме ашылды. Ол жергілікті мұнай компаниясының жатақханасында құрылды. Осында ем алушылардың бірі Мейрам Қыдырғожаның жағдайы жақсы қазір. Стационарға түскен сәтінде дене қызуы жоғары болып, демалысы қиындаған. Дүйсенбі күнінен бастап қызуым көтеріліп бастады. Осында бейсенбі күні түстім. Ақхалатты абзал жандар енді бәрін көмегін көрсетіп жатыр. Дәрі-дәрмектерін беріп жақсы енді. Уақытында емдерін салып, егулерін егіп, уколдарын салып. Бір ыңғайлысы мына 40 ауылынан осындай провизион ашқанына жақсы болды. Условия хорошие. Әр палатада жуынатын бөлме бар. Науқастардың ем алуы үшін жайлы жағдай жасалған. Олардың қиналып жатқан көру өте ауыр. Қазір тек солардың саулығын тілеймін. Облыс бойынша коронавирус немесе пневмониямен ауырған науқастар үшін 860 төсек орын дайындалды. Емдеу мекемелерінде медициналық жабдықтар жеткілікті. Рауан Мыңбаев, Бақытбек Нұртаев, хабар 24.